Білмеймін, неменеге ашынамын. Қызбамын, оның несін жасырамын. Тек үкідей үнсіз қарап тұра алмадым, ұлтымның көрген кезде жасығанын. Болашағы құрдымға бұрылғанда, ақынның қақысы бар шырылдауға. Мен онсыз да тілімді тістегенмін, қаңтарда ел жазықсыз қырылғанда. Болса да ақиқаттан безген жерім, сыбайласып сайтанға сөз бермедім. Ертеңіміз қандайын Құдай білер, ештеңенің көргем жоқ өзгерген. Білмеймін кімді жеңді, кімді алдады, жылпостар жала жауып жылмаңдады. Халыққа террорист деп айдар тақтық, ал олар әділдіктің құрбандары. Тиеді деп ойламай арына тіл, бүгінде жылауықтың бәрі батыр. Не себептен төрдегі мінбелерде сайланбаған суайттар әлі де отыр? Қан шықпайтын тілсе де бетімізден, кері кеткен ұлтпыз ба көтімізден? Неге бізді атады себепсізден, неге бізді қамайды шетімізден? Болатындай патшаның тағына құл, айтыңдар атамыздың заңы ма бұл? Не үшін жерде жүрген тірі адамнан Құдай жасап жатырмыз тағы да бір? Барғанына мәз болып бір күн тойға, жылтыраққа ұлтымыз жыртыңдай ма? Ей қазақ, есіңді жи, қара, ойлан. Тілің қайда? Дәстүрің, ұлтың қайда? Билік бүгін тосылмай сөз береді, оны да уақытында көз көреді. Ағайын, сен мықты бол, сен тату бол, сен өзгерсең, бәрі де өзгереді.